Қазіргі таңда әлемде қант диабетімен 463 миллионнан астам адам ауырады. Мұның өзінде әрбір екінші ересек адам анықталмаған. Осы ретте 1991 жылдан бастап 14-ші қараша қант диабетімен күрес күні ретінде атап өтіледі. Бүгінгі денсаулық бағдарламасында өңірдегі қант диабетінің ахуалы, науқастарға жасалып жатқан жағдай арқау болып отыр. Халықаралық диабет федерациясының есептеуі бойынша Қазақстанда 20-79 жас аралығындағы 735200 адам қант диабетімен өмір сүреді. Осы ретте қаламыздағы нөмір 3-ші қалалық аурухананың базасында диабет орталығының жұмыс жасайтының бірі білсе, бірі білмейді. Для оказания амбулаторной помощи, консультативной, диагностической. Амбулаториялық көмек, консультациялық және диагностикалық көмек көрсету мақсатында біздің аурухана базасында диабет орталығы ашылды. Жұмыс жасап тұр. Оқыту және ақпараттық сараптамалық орталық ретінде қант диабеті орталығын ұйымдастырдық. Бұл жерде адамдар алдын ала жазылып келеді. Науқастар өзін мазалаған сұрақтарға толықтай жауап ала алады. Ақпараттық қолжетімді ету мақсатында барлық емделушілерді, тұрғындарды қабылдаймыз. Так и приходит. Бұл резиденттер болашақ эндокринологтар. Олар аталмыш диабет орталығында қант диабетімен бүге-шүгесіне дейін зерттеп, ақпараттық сараптамалық бағытта жұмыс жасайды. Науқастардың сырқатымен бетпе-бет кездесіп, емделу процесіне араласады. Орталыққа өңірдің кез келген тұрғыны жазылып, анықтамалармен, сараптама нәтижелерімен келе алады. Осы жерде білікті эндокринолог мамандар кеңес беріп, алдын алуды және емделудің жолдарын айтады. Диабет ауыр асқынуға алып келеді. Соның ішіндегі жиі кездесетіндігі соқырлық, аяқ ампутациясына және диализге. Және көптеген басқа да ауруларға себепші болады. Қазіргі кездегі жиі кездесетін инфаркт, инсульт екі есе ауыр түрде өтінумен және де өлім көрсеткіштері жоғары болуымен көрінеді. Сонымен қоса диабет тек медициналық проблема емес, социалдық проблема болып табылады, яғни мемлекетіміз толықтай инсулинмен және дәрі-дәрмектермен қамтамасыз етуде. Ұйқы безі инсулин гормонын өндіреді. Инсулин гормоны негізінен жаңағы көмірсулардың қорытылуына жауап береді. Сондықтан қант диабетінің бірінші типінде инсулин гормоны мүлдем өндірілмейді. Өйткені жаңағы бета жасушалардың жойылуы жүзеге асады. Сондықтан біз инсулин гормонын сырттан енгізу қажет болып табыламыз. Ал қант диабетінің екінші типінде инсулин гормоны ол әлі ағзада бар болып табылады, бірақ та ол жаңағы семіздік және де артық салмақ әсерінен сезімталдығы жоғалған болады. Сондықтан да біз инсулин оның емінде негізінен артық салмақты азайтуға және де бета жасушаларды ынталандыруға бағытталған емді қолданамыз. Қант диабеті ауыр, созылмалы ауру. Оның таралуы бүкіл әлемде тұрақты түрде өсіп келеді. 25 жыл бұрын қант диабетімен ауыратын аурулардың саны 130 миллион адамнан аспайтын еді. 2019 жылы олардың саны 463 миллионға дейін өсті. Ал 2045 жылға қарай әлемде қант диабетінен зардап шегетін адамдардың жалпы саны 700 миллион адамға дейін жету мүмкін деген ақпар бар. Павлодар облысында да жыл санап ересектер мен балалардың аталмыш ауруға шалдыққаны көңіл көншітпейді. Сондықтан мүмкіндік болса, қантыңызды тексеріп тұрған абзал. Біз қазір глюкометр экспресс тест арқылы мендегі қанттың бар жоғын анықтайтын боламыз. Яғни көлемін анықтайтын боламыз. Ол үшін, яғни сіздің кез келген саусағыңыздан бұл қалай көрсеткішті анықтауға болады, қантты анықтауға болады. Тек қана ол үшін қолдарыңыз таза болу керек және осындай процеске сіз өзіңіз дайын болу керексіз. Жалпы біз қазір дәрігерден сұраймыз, е, негізгі нормадағы көрсеткіш қандай болу керек және кішкене асып бара жатқан көрсеткішті де білетін боламыз. 4-8 шықты. Яғни дәрігердің сөзінше бұл көрсеткіш менің жағдайымда өте қалыпты және орташа деңгейде екен. Мәселен, бұл Ерғали Оразұлы, 55 жаста, Ленин кентінің тұрғыны. Осыдан 10 жыл бұрын қант диабетіне шалдыққанын білген. Сол уақыттан бері қан глюкозасы көрсеткішін назарға алып, маусым сайын профилактика мақсатында стационарға жатып отырады. Сырқаттанушы қазір қаламыздағы нөмірі 3-ші қалалық аурухананың эндокринология бөлімшесінде ем қабылдап жатыр. Толық болдым, иә. Сол 10 жыл бұрын. Сосын аузым жаңағы қорғай бастады, терлей бастадым. Сосын осы эндокринологқа келіп, мамандарына келіп көрдім. Сол сахар диабеті еді, 10 жыл болды, Аллаға шүкір. Емделіп жатырмын, жылына екі рет. Енді басқа айтатын ештеңем жоқ. Қалай емделу процесі қалай болады? Сіз несін аласыз деп? Қазір инсулиндемін, 2 жыл болды. Оның алдында дәрілер ішкенмін. Мұндағы жағдай енді қалай, дәрігерлер қалай қарайды? Жақсы, Аллаға шүкір бәрі.
В третьей городской больнице имеется отделение, единственное по области. Номер 3-ші қалалық ауруханада Павлодар облысындағы жалғыз эндокринологиялық бөлімше жұмыс жасайды. Бұл жерде жедел жоспарлы тәулік бойы күндізгі стационар түрінде көмек көрсетіледі. Кез келген адам мұнда эндокриндік патологиямен жүгіне алады. Бөлімше негізі 35 орынға шақталған. Ең мықты деген дәрігерлер жұмыс жасайды. Соның нәтижесінде науқастар тиісті деңгейде ем қабылдайды. По заболеваниям эндокринной системы. Я сюда поступила в тяжелом состоянии. Мен мұнда ауыр жағдайда түстім. Бүгін 6-шы күн жатырмын. Қазір жағдайым жақсы, анализдерім жақсарды. Дәрігерлерді керемет қарайды маған. 10 жыл бойы қант диабетімен ауырамын. Басында таблетка күйіндегі дәрі іштім. Қазір инсулинге көштім. Негізі менің анам кезінде ауырған. Аяғын ампутациялады. Ауырмаған тұқым қуалаушылық арқылы келді десем болады. Мамандардың сөзінше, қант диабетінің бірнеше түрі бар, бірінші және екінші түрі. Ал гестациялық қант диабеті жүкті келіншектерде кездеседі. Қазіргі кезде қант диабетінің бірнеше түрлері бар. 95% екінші типті қант диабеті өте жиі кездеседі. Ол көбінесе егде жастағыларда, сонымен қатар дене бітімі толық адамдарда анықталынған. Олар таблетка түріндегі емді қабылдайды. Ал қалған 5% бізде бірінші типті қант диабеті кездеседі. Олар балаларда, жасөспірімдерде, сонымен қатар 40 жасқа дейінгі жастар арасында анықталынған. Олар күнделікті инсулинді қабылдау керек, сондықтан инсулинотерапияны қолданады. Бізді қазір кезде алаңдататыны ол гестационды қант диабеті. Ол дегеніміз тек жүктілік кезінде ғана анықталатын диабет болып саналады. Әйел адам жүктілік кезінде, яғни босанғанға дейін, қалыпты жағдайда жүреді. Босану кезінде, яғни бала салмағының ірі 4 килограммнан көп тууына келуі мүмкін. Ол ана жағынан да, бала жағынан да асқынуларды тудырады. Сол себептен біз кейбір жағдайларда реанимациялық шараларды жаңағы қолданып жатамыз. Бұл топтағы әйел адамдар міндетті түрде диетаны сақтау керек. Қандағы глюкоза деңгейін тексерісте ұстап, инсулинотерапияны қолдануы қажет. Қандағы глюкозаның мөлшері 6-1-7 миллимоль болған кезде, бұл бірінші кезекте диабет алды ауруын көрсетеді. Егер осы кезекте тамақтануды және дене салмағын дұрыс ұсталмаса, бұл ары қарай қант диабет ауруын алып келеді. Қант диабеті ауруымен ауыратын адамдар өз-өзін күнделікті бақылау жүргізу қажет. Яғни де қанда глюкоза мөлшерін глюкометр арқылы тексеріледі. Глюкометр бірінші тип диабетімен ауыратын адамдарға беріледі. Глюкозаның мөлшерін тамақтың алдында және тамақтан соң 2 сағаттан кейін тексеріледі. Және де күнделікке сол кезде не жегенін және не істегенін толтырылып отырады. Бұл күнделік күніне 3 рет толтырылады. Бұл күнделік негізінде дәрігерге де науқасқа да науқастың жағдайы не себепті нашарлауын және де глюкозаның не себепті жоғарылауын түсіну оңай болады. Және дәрігерге бұл адекватты дозаны және сахарды төмендететін дәрілерді дұрыс тағайындау оңай болады. Яғни ал науқасқа өзінің жағдайын түсіну үшін қажет. Сонымен қант диабеті кезінде глюкоза деген сөзді жиі естейміз. Глюкоза бұл энергетикалық субстрат. Ол машинаға арналған жанармай секілді энергия береді. Егер қандағы инсулин жұмыс істемесе, ол ағзада жеткіліксіз деңгейде болса, онда глюкоза жасушаларға жетпейді. Соның салдарынан жасуша жұмыс істей алмайды. Ол кейбір жасушаларға қарапайым диффузия жолы арқылы түсе алады. Ол жасушаға еніп бір бөліктен екіншісіне өтеді. Сондай-ақ глюкоза өздігінен жете алмайтын жасушалар да бар. Оларды ақуыз жеткізу керек. Бұл ақуыз көлік рөлін атқарады. Оны глют 4 деп атайды. Бұл ақуыз инсулин әсерімен түзіледі. Балаларда қант диабеті ересектерге қарағанда тез дамиды. Тез басталады. Жағдайды тез нашарлайды. Ал ересек адамдарда бұл постепенно басталынады, и оларда ересек адамдар қант диабетмен ұзақ уақыт жүруі мүмкін, и олар өздері де білмейді. Негізгі қант диабеті бірінші кезекте тұқым қалаушы ауру болып келеді. Бұл, яғни ата-анасы егер диабетпен ауыратын болса, бұл бірінші себеп болады. Ал кіші балаларда, егер жас кезінде ОРВИ сезонымен гриппен көп ауырған жағдайда, яғни инфекцион аутоиммунды ауру болып келеді, яғни ұйқы безінің жасушаларын инфекциялар зақымдаған кезінде дамиды кіші балаларда. Ал ересек адамдарда бірінші кезекте, егер жас кезінде олар гестационный сахарный диабет болған кезде, егер жүктілік кезінде, және де семіздік, және сосын жаңа тұқым қалаушылық келеді.
Сахарный диабет называют цунами 21 века. Кан диабетін 21-ші ғасырдың цунами деп те атайды. Бұл оның белсені таралуымен байланысты. Жыл сайын бұл қатар артып келеді. Біздің елімізде 400 мыңнан астам адам қан диабетіне шалдыққаны белгілі болды. Павлодар облысында бұл көрсеткіш 23 мыңды құрайды. Басым бөлігі екінші типке жатады. Ол салмағы ірі ересек адамдарда кездеседі. Бұл бекер емес, себебі диабет артық салмақ салдарынан пайда болады. Сондықтан біз бірінші кезекте салмақты қалыпқа келтіру түрге кеңес береміз. Бұл профилактика және емдеу жолы ретіндегі бір тәсіл. Аурудың асқынуы адамды мүгедектікке алып келуі мүмкін. Бұл соқырлық, аяқтарды ампутациялау, инсульт пен инфаркт ауруларды, қант диабеті бар науқастарды ауыр жүреді. Как для профилактики, так и лечения сахарного диабета. Осы ретте Павлодар облысында эндокринологиялық қызмет көмек көрсетеді. Павлодар қаласында осы бағытта нөмір 3-ші емхананың базасында бөлімше жұмыс жасайды. Әр қалалық аудандық емханада диабет кабинеттері бар. Науқастарды қабылдау кезінде эндокринолог дәрігерлер диета, қан глюкозасын тексеріп бақылау туралы айтып, емдеу жолдары, яғни не инсулин, не таблеткалар таңдайды. Егер ауруды алдын алу шаралары жүргізіліп, емді науқас өз қолына алып, дәрігермен бірге кеңесе жұмыс жасаса, әлбетте жоғарыда айтылған асқынулардың алдын алуға болады. Сахарный диабет – это то заболевание. Қан диабеті науқас өзі емделуге араласатын аурулардың бірі. Себебі ол өзі диетаны сақтап, қандағы глюкозаны өзі тексеріп, эндокринологтың барлық нұсқамаларын орындау керек. Науқасын емделіп шығуына деген ниеті болмаса, бар жасалған жұмыс шара нәтижесіз болады. Диабеттің алдын алу үшін біз ас мәзірінен оңай сіңірілетін көмірсуларды алып тастауымыз керек. Бұл қант, джем, құрамда қанты бар барлық тағамдарды жатқызамыз. Ал баяу сіңірілетін көмірсуларға келетін болсақ, нан, тоқаш, картоп, ұн, жарма, күріш өнімдеріне шектеу қойғанымыз жөн болып табылады. Жеміс жидектерге келетін болсақ, мысалы алмұрт, қарбыз, жүзімнің орнына біз алма мен сутрустарды пайдалануымызға болады. Және де оның орнына құс еті, мысалы балық, одан кейін сыйыр етін, барлық көкөністер бұл қандағы глюкоза деңгейін бізде баяу көтереді. Бұларды біз менюімізге өзіміздің күнделікті көп қосып отыруымыз керек. Сонымен қатар екінші профилактикасы болып, қант диабетінің алдын алудың дене белсенділігі болып табылады. Күнделікті, яғни физикалық жүктеме жасауымыз керек. Мысалы, егер де спортқа келетін болсақ, жүзу, күнделікті серуендеу, яғни, одан кейін велосипедпен жүру болып табылады. Үшінші тәсіл, яғни өз-өзін бақылау болып табылады. Науқас адам, егер де оған қант диабеті диагнозы қойылса, онда ол күнделікті өзінің қант мөлшерін тексеріп отыру керек, глюкометрмен және күнделікті диета сақтайтын, яғни күнделікке жазып отырады, қандай тағамдарды ол қолданды бүгін. Сон жазып, ол дәрігерге келеді, яғни қант деңгейін көрсетеді, және де қандай тағамдарды ол бүгін қолданды. Соған байланысты біз бұл науқасқа, яғни таблеткалар береміз бе, әлде бұл науқасты инсулинге ауыстырамыз ба, соны байқаймыз. Бүгінгі таңда жер бетіндегі тұрғындар үшін бәрі жеңілдетілді. Адамның көп қозғалмауы үшін барлық жағдай жасалған. Адамдар көліктен түсіп, автобусқа мінеді, содан жаяу жүруден де қалды. Қимыл болмаған жерде ағзада қан айналымы, денсаулық үшін қажетті процесс те жүзеге аспайды. Тамақтану мәселесі бұл жеке тақырып. Азық-түліктің сапасы, тез дайындалатын тағамдар, фастфуд семіздікке әкелетіні әлде қашан дәлелденіп қойған. Соның салдарынан екінші типтегі қант диабеті де белең алуда. Сахарный диабет заболеваемость за счет второго типа растет. Қан диабетінің екінші типі біздің бүгінгі өмірімізге байланысты өсіп келеді. Себебі шамадан артық килокалорийді ол қолданып, өте аз көлемде оны шығындайды. Күнделікті қолданатын тамақтың бәрі калорийлі, көмір сулы, майлы болып, ысқимыл қозғалысы азайды. Адамдар компьютерде көп отырып, тек көлікпен ғана қозғалады. Бұл шықкет жүйесіне осылайша жүктеме азаяды. Сондықтан салауатты өмір салтын сақтануға шақырамыз. Жүгіріп, суға жүзіп, велосипедпен көп жүру өз пайдасын тигізетін тағы бір мәрте ескертеміз. Сол кезде ғана қан диабетіне шалдыққан жандардың азаятын болады. Крутить педали. Айналамызда қант диабет ауруына шалдыққан бала да ересек те көбейгенін байқаймыз. Осыдан ақ сырқатын адам таңдамайтыны көрініп тұр. Сондықтан әлбетте алдымен профилактиканы күшейтіп, қандағы глюкоза көрсеткішін назарда ұстаған дұрыс. Қант диабетінің асқынуы бұл тек сандарды сөйлеген статистика емес. Қанша науқас, сонша тағдыр екенін ұмытпаған дұрыс.